Қазақстан КВН одағы атынан Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатына алғысымызды айтамыз. Биылғы жылғы республикалық жоғары лига сайыстары осы Жас Отан жастар қанатының қолдауымен өтуде. Келесі сайысымыз 5 әзіл, ойыншылар ортаға. Сәлемдесу жоғары ұпай 5 Қостанай құрамасы. 3-2-3-3-3. 2.10-8 ұпай. Тараз Астана. 3-3-3-3-3. Толық 3 ұпай. Феномен Ақтөбе. 5-4-4-5-5. 4.10-6 ұпай. Бизнесмендер Алматы. 4-3-3-4-3. 3.10-4 ұпай. Достар Семей. 5-5-5-4-5. 4.10-8 ұпай. Арал құрамасы. 5-5-4-5-4. 4.10-6 ұпай. МПТК нүкте кезе тақтау. 5-4-5-4-5. 4.10-6 ұпай. Намат Алматы. 5-5-5-4-4. 4.10-6 ұпай. Келесі айсымыз 5 әзіл. Бастайтын МПТК нүкте кезе тақтау. Ауылда сарайдың үстінде жататын нәрселерге хит парад. Үшінші орында жарылған жасыл доп, екінші орында қарбыздың қалдығы, бірінші орында қойдың мүжілген әппақ басы. Екінші жаңалық. Ауылдың тентек жылқылары өткен кеткен машиналарға тас лақтырып жүр дейді. Үшінші жаңалық. Ауылдың тентек шөпірлері өткен кеткен манағы жылқыларды ұстап сынған әйнектің орнына қымызбен есептеседі екен. Жазғы демалысын әжесінің қолында өткізген Арман балабақшада төрттің шайын апайлармен ішіп, өсекті айтуды әдетке айналдырып алыпты. Шпара, пельменді жақсы көретін қыз күреске қатысатын балдарды ұнатады екен. Рахмет. Достар Семей. Сиырдың мықты сауатын бір адам, адамдармен амандасқан сайын әрбір саусағынан жеке-жеке ұстап амансады екен. Екінші, атанасы баласының атын пин-код деп қойып, бір аптадан кейін ұмытып қалды. Үшінші, сабақта Айжанның шашынан тартқан сайын, Айжан аспанға қарай береді екен. Төртінші, аграрканың студенттері күндіз үздік студент, кешке жақсы официант дейді. Бесінші, ауылдағы сикош өзіне қатты жүгіретін кроссовки сатып алды. Рахмет. Тараз Астана. Рахмет. Бірден таразды жаңалықтарым. Таразды кенгурулар бұзық болған соншалық қалталарына қолдарын салып жүреді дейді. Келесі. Басымыз қосылып бәріміз жиналып отырмадық па деген сөзді Қытайдың адамдары айтпайды екен. Ал енді фантазия. Жайдарманды спортшылар ойнаса, Илья Ильин салмақта әзілдер айтады екен. Гена Головкин халықты шалқасынан түсіреді. Ал Қазақстанның футбол құрамасы сөзсіз жайдарман чемпиондары болатын еді. Келесі. Тараз қаласындағы ең әдемі, ең сәнді, заманауи, ең сұлу киімдерді киетін манекендер ғана екен. Рахмет. Бизнесмендер. Бірінші. Геннадий Головкинге сөз қайтарған бір жігіт күн бұлттанса от дізесі қақсап, шай ішпесе бас ауыратын болып қалыпты. Екінші, жолсерік болып істейтін ағамыз үйленіп, тойына жеке куәліксіз келгендерді кіргізбейді екен. Үшінші, Айша бүркітпен аңға шығып жүр дейді. Төртінші, нүкте қоюды білмейтін бір бала бірінші сыныпта бастаған шығармасын әлі күнге жазып жүр. Бесінші, Ыбырай Алтынсарин, кел балалар оқылық. Ленин, оқы және оқы. Елжанов, Рүстем. Дайындал зыңдыршы.
феномен. Бірінші, көрші жоқ отбасы мантыны духовкеге пісіреді екен. Екінші, ең тәтті ретіл, ең ащы да тіл, ең тұщы да тіл деп шешім шығарды кешкі отырыста 18 қызбен жалғыз өзі қалып қойған Ғалымжан. Үшінші, Ахан серінің құлагерін аттырған адамдар табылды. Олар сол замандағы букмекерлік контордың қожайындары екен. Төртінші, борды өліп жейтін қыздар тақтан тілімен сүртеді. Бесінші, Қазақстан телеарнасы мен ұлттық бірыңғай тестілеудің ешқандай айырмашылығы жоқ. Екеуінен де орыс тілін алып тастайды. Номат. Тағы да қайырлы кеш. Астана тұрғындарына жаңа ереже. Оң жағалаудан сол жағалауға кіретін кезінде ауыстыратын аяқ киім болуы тиіс деп қажет етеді. Ауру қалса да әдет қалмайды. Ақылбек Жемене өзінің үйлену тойында екі ән айтып, әдеттегідей басқа тойға кетіп қапты. Жақында жаңа төрт жолықты Шымкент Астана жолы ашылды. Өкінішке орай бір ғана бағытта. Тек Қайрат Нұртастың өзі ғана қай кезде шынымен жылап, қай кезде шынымен ән айтатын өзі ғана білетін. Иманғали Тасмағанбетов қорғаныс министрі болғаннан бері әскерлерде окоптарға развязка соғыла бастапты. Қостанай. Нан бар жерде ән бар дейді. Қостанайда хор мен ән айту өте жақсы дамыған. Қасқырды қанша баптасаңда орманға қарап ұлиды дейді. Қасқыр патриот. Талдықорғанда май қызметкерлері талдың артына тығылса, ал біздің Қостанайдың май қызметкерлері бидайдың артына тығылады. Тек қана біздің қостанайлықтар шынымен жұмыс деп нан табады екен. Бір тапқыр саудегер Ресейден үй алып келіп сатуда. Жақсы. Арал. Бірінші, біздің Аралдың 98% тұрғындары ғана газет оқиды. Онда да балық жейтін кезде. Екінші, шоу-бизнес жаңалықтары жақында Қайрат Нұртас пен Жанар Дұғалованың «Сен мені түсінбедің, көзімде жасым қалды, ішімде мұң, қолыма қонбай кеткен арман құсым жоқ әл...» кешірерсіздер. Үшінші, Қазанбас бала басын ферриме жуады екен. Баян Есентаеваның жақсы көретін ертегісі үш басты айдаһар. Онда да бір басы кетіп қалды. Біздің Аралдың 95 жылғы жігіттері жаңа жылда хатта Аяз атаға емес Ақшақарға жазады екен. Рахмет командалар, дайындала беру керек сот. Ал ақылдасып алыңыздар. Келесі айсымыз біздің көрініс деп аталады. Тақырыбы сыр шертеміз тарихтан. Ал, дайымыз ба? Кеттік. Бес әзіл сайысы бойынша ортақ ұпай сандары. Қостанай құрамасы 0.2. Тараз Астана 0.2. Феномен Ақтөбе 0.6. Бизнесмендер Алматы 0.2. Достар Семей 0.4. Арал құрамасы Арал 0.6. mptk.kz Ақтау 0 балл. Намат құрамасы Алматы толық бір ұпай.